Біз қазір Алматы қаласының қалалық прокуратурасына келдік. Келу себебіміз өткенде мебельге алданғандар жетісу прокуратурасында болғанбыз. Сосын осы жерде қалалық прокурордың орынбасарында да Талқанбаевта да болған. Енді бүгін Кәріпбектің қабылдауына жазылған. Біз 12 адам болғанбыз. Біз енді солардың өкілі боламын, мен осыларды қорғап жүрген. Бүгін енді сағат 10-ға деп шақырған. Бірақ өкінішке орай ішке тек 2 адамды ғана кіргізіп, қалған жаңа жазылған адамдардың бәрін кіргізбей қойды. Не себеп екенін білмеймін. Өзі де айтсын, қандай сіздер списокке бергенде неше адам деп бердіңіздер? Соны айтшы мына жерде. Бүгін қазір сіздерді кіргізбей отқан себебін білейік. Біз қалалық прокуратураға 12 адам деп список бердік, бірақ почему-то 2 адамды кіргізді, бізді кіргізбей қойды. Не себепті екенін біз білмейміз. Айтпады ешқандай себебін, иә? Себеп ештеңе айтпады. Қазір ана ішінде бізді қабылдап отқан адам, спискін қарап отқан адам барып, ішке барып сұрап келейін деп, іштен барып сұрап келді, жоғарыдан бұйрық түсіпті, 2 адамнан артық кірмесін деген. Сонымен қалғандардың бәрі кіргізген жоқ. Келіп тұрып, мына жерге кіре алмай кетіп баратырмыз. Бұл енді не сұмдық енді? Кәріпбек кішкене мына сіздің қабылдауға келген адамның бөліп жармай, бәрінің айтатыны бір шаруа. Соны тыңдап, кішкене халықтың жан айқайын қарауға болады ғой. Ішінен іріктеп тек 2-10 ғана кірді, қалған кірмесін деген не сұмдық бұл енді? Бұл жұмыс істейтін адамның тірлігі ма бұл? Біз бұл жерге еріккеннен келіп отқан жоқпыз. Енді орынбасарының қабылдауынан өтіп келіп отыр бұл кісілер. Енді төрағаға кіріп өзімізді айтайық деп. Енді айту себебі мебельдің істері бойынша қазіргі уақытта іс аяқталып жатыр. Ал бірақ сол ана адамдардың ішінде бір жәбірленушіні алып тастаған ішінен. Байқамай қалдық дейді, списокке кірмей қалып дейді. Оған енді қайттан бөлек тергеу жүргізіп, қайттан оны бөлектетіп сотқа жібереміз дейді. Ол не сұмдық ол деген, іштен алып қалу деген. Қанша уақыттан бері осы кісілер шырылдап айқайлап жатыр, айтып жатыр өздерінің жан айқайларын. Бірақ соны біле тұра ішіне бір адамды алып тастау деген сұмдық жағдай бұл енді. Енді соны қайтадан қосыңыз бірге, бәрі бірге барсын сотқа десе, қоспай отыр. Оны біз анау аудан прокурорына да жаздық, қос деп, бірақ ешқандай прокурордан ешқандай көмек жоқ. Мына қалаға келсе, қаланың кескіні мынау, біреуіңді кіргізіп, біреуіңді кіргізбей жатыр. Сондықтан мына жағдайды ескеруіңізді сұраймын. Осыған бізге міндетті түрде жауап берулеріңізді сұраймын.